Енді спорт жаңалықтарынан аз кем ақпарат болсын. Отырар ауданы Көксарай ауылында толағай спорт кешені ашылды. Демеушілер есебінен салынған нысанда бір мезетте 100 спортшы жаттыға алады. Ауданы 553 шаршы метрді құрайды. Ел қуанышын еселеген шараға аудан әкімнің орынбасары арнайы қатысып, игілікті іске бастамашы болып қолдау көрсеткен жандарға алғысын айтты. Бүгінгі арнайы демеушілер есебіне салынып жатқан спорт залының ашылуымен барлықтарыңызды құттықтаймын. Қазіргі таңда спорт саласына барша спорт саласын дамытуға өз үлесін қосып жатқан осындай ағаларымызға алғысым шексіз. Спорт саласына келетін болсақ, қазіргі таңда ауданымызда екі спорт мектебі, сонымен қатар бір спорт клубы жұмыс атқарып келеді. Сол екі мектептің өзінде қазіргі таңда республикалық деңгейде әлем чемпиондары шығып жатыр. Жыл басында құрылысы басталған спорт кешеніне кәсіпкер 297 миллион теңге қаржы жұмсаған. Салтанатты шара барысында ғылыми конференция ұйымдастырылып, қойнауы тереңде жатқан Көксарай елді мекенінің тарихы жазылған кітаптың тұсауы кесілді. Осы жылы толағай компаниясының қолдауымен Қазақстан Республикасының ұлттық университетінің тарихшылары, археологтары ауыл маңайында қазба жұмыстарын жүргізіп, Көксарай елді мекенінің 2000 жылға жуық тарихы барын дәлелдеп отыр. Бүгінгі таңда осы мектебімізде, Әуезов мектебінде ғылыми конференция өткізді. Сол конференцияда ежелгі Көксарайдың тарихы туралы кітаптың презентациясы өтіледі. Және конференцияға бүкіл республикамызға белгілі ғалымдар шақырылып, Көксарай елді мекенінің 2000 жылдық тарихының барлығын дәлелдеп, сол жерде кітаптың тұсаукесерін және осы Көксарай елді мекенінің тарихын дәріптейтін үлкен конференция өткізгелі отырмыз. Және осы бүкіл келген қонақтарға, осы елдің тұрғындары, осы жерде туып өскен азаматтар үлкен ас беріліп отыр. Дүбірлі Көксарай елінде той болып отыр. Шара барысында қазақ күресінен 2010-2011 жылы туған жасөспірімдер арасында Көксарай кубогы республикалық ашық турнир өтті. Жарысқа Түркістан облысының аудан қалаларынан бөлек Шымкент қаласы мен Қызылорда, Жамбыл облыстарының спортшылары қатысып бақтарын сынады. Ұлжан Дадан, Мәди Жаппарханов, жаңалықтар.